Менің үйімдегі ең жақсы көретін өнімдер. Маған кейде қыздар айтады: «Сара апай, арықтау үшін не істейміз? Артық салмақтан арылуым керек», – дейді. Сосын оған «осындай дүние бар, осыны бір көрші» десең, бетіңе қарап, бір реклама бір өткізу үшін айтып тұрған сияқты болып қаласың да. Кейде менің үйімнен үзілмейтін екі өнім осы мына Драйинг эффекті. Кейде шаршап шалдығып келеміз, тойдан келеміз, аннан келеміз, мындан келеміз, аяқтың ісігенін, кейде аяқ шаршағанда өзі бір аяқ ісіп тұрады ғой көп адамдарға, соның барлығын, сосын ағзадағы ішек құрылыстағы шлактарды шығаратын осы дүние. Дәмі де өте жақсы. Бүкіл сіздің мынау мына кружка делік, мысалы, иә, мына кружка, мына кружканың сыртын жалтыратып қойғанмен, ішін жумасаң, не істейді? Жағымсыз иіс шығады, иә. Тура сол секілді бетке шығатын безеулер, бетке шығатын угрилар, яғни іштегі тазалықтың болмағанынан. Ал ол ішті шайып, ретке келтіріп тұру үшін осындай өнімді алу керек міндетті түрде. Қасындағы коктейльді. Бұны елдер «арықтайтын дәрі ма?» дейді. Арықтататын дәрі емес бұл. Бұны 3 жастан бастап, яғни еңбектенген баладан еңкейген қарияға дейін іше беретін дүние. Құрамында 23 түрлі витаминдер, минералдар бар. Сіздің ағзаңызға қандай витамин жетпейді, вот соның алдын алады, тура соның алдын алады. Дәмі тура мороженое сияқты, өте дәмді, өте керемет. Сондықтан, қыздар, негізінде құр сөзбен «сөйтуім керек, бүйтуім керек» демей, іске көшу керек та. Мына ішінде өзінің қасығы бар. Арнайы жаңағы осы НЛ-дағы менің командамда жүрген қыздардан сұрасаңыздар, шемішкеше шағып тұрып айтып береді сіздерге. Өте керемет осы екі өнім. Бетті де тазартады. Әсіресе міне, Аллах қаласа, Рамазан айы келе жатыр ғой. Рамазан айының алдында, сосын сәресінде осыны ішсеңіздер, анағұрлым жеңілдік сезінесіздер, анағұрлым кәдімгі тазарып қаласыздар. Алла жар болсын.